Жұбан Молдағалиев 1920 жылы Орал облысының Тайпақ ауданында Сайқұдық деген жерде туған. Әкесі жастай қайтыс болған. Ол ана тәрбиесінде өсіп, өз ауылында орталау білім алады. Кейін Оралдың ауыл шаруашылық техникумында оқиды. Болашақ ақынның әдебиетке әуестенуімен өлең жазуға жасаған алғашқы талабы да Оралда басталады. Ол әдебиет үйірмелерінің жұмысына белсенді қатысады. 1939 жылы Комсомол ұрпағы атты облыстық жастар газетінде оның «Ленин тірі» деген тұңғыш өлеңі жарық көреді. 1940 жылы Жұбан Молдағалиев міндетті әскери қызметке шақырылады да, сонда жүріп Ұлы Отан соғысын қарсы алады. Ақынның одан кейінгі шығармашылық өмірі майдан жағдайында өтеді. Оның жас қаламы жауға қарсы ұрыстың ауыртпалық сезімін бастан кеше отырып, қас тұра бастайды. Ақын өзі отан үшін майдан ақиқаты, жеңіс туы атты майдан газеттерінде қызмет істеп, өлеңдерін жариялайды. Совет армиясы қатарынан кейін Жұбан Молдағалиев Лениншіл жас қазақ әдебиеті газеттерімен Жұлдыз журналының редакцияларында Қазақстан жазушылар одағында басшы қызметтер атқарады. 1949 жылы оның «Жеңіс жырлары» атты тұңғыш өлеңдер жинағы жарық көрді. Одан бергі дәуірде ақын қызыл галстук, нұрлы жол, бастаушымыз партия, жыр туралы жыр, заман тынысы, жесір тағдыры, ғашық көзбен, тағы басқа кітаптары жарияланды. Жұбан Молдағалиев лирик қана емес, талантты эпик ақын. Оның ойшыл да сыршыл поэмалары қазақ поэзиясының елеулі табыстарына қосылады. Ақынның «Қиял қанаты», «Мереке дастарқаны», «Мен қазақпын», «Айттым сәлем», «Туған жер» сияқты поэмалары лирикалық толғанысқа, көтеріңкі пафостары сыршылдыққа толы келеді. Оларда ақын заман, адам, дәуір өзгерістері жайлы терең толғанады. Жұбан Молдағалиев өзінің атақты «Мен қазақпын» деп аталатын поэмасымен қазақ әдебиетінің ірі тұлғасына айналған. Отансүйгіштік жырларымен халық жүрегінен орын тепкен ақын. Ол Ұлы Отан соғысы жылдарында келген ұрпақтың ірі талантты өкілдерінің бірі. Бұл жылдары жыр әлеміне келген ақындардың шығармашылығында отанға деген ерекше махаббат, халықты ерлікке шақыру, жеңіске деген үлкен сенім жатты. Сондай-ақ азаматтық намыс, кек, елге, жерге деген сағынышқа толы болды. «Мен қазақпын» поэмасы 1964 жылы жазылған. Бұл поэмада ақын қазақ халқының өткен өмірі мен тағдыры жайлы лирикалық публицистикалық стильде толғана жырлады. Қазақ халқының ұлттық ерекшеліктерін ашуда оның ерлік дәстүрі, туған жер мен ел, оның байлығы, адамдары жайлы асқақтата көркемдеп жырлай білді. Жұбан Молдағалиев өмір шындығының әр саласына терең үңіле отырып, 70 жылдары «Қырандалы» атты поэмасын жазды. Мұнда жаңа деректерге сүйенген ақын заман шындығын, адамдардың ерлік істерін суреттейді. Халықтың бейбіт өмірдегі тыныс-тіршілігін айқындап, тарихи салыстырулар арқылы өткен өмір және болашақ жайлы толғаныстарын, өз ойларын толық ашып көрсетеді. Эпикалық поэма үлгісін жалғастырып, толықтыра түскен ақынның қай поэмасы болмасын, қызық сюжетті, оқиғалы болып келеді. Ендеше сіздердің назарларыңызға «Мен қазақпын» поэмасынан үзінді. Мен қазақпын, мың өліп, мың тірілген, жөргегімде таныстым мұң тілімен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Мен қазақпын, ажалсыз анамын мен, құрсағыма сыйдырам даланы мен. Пәк сәбимін бесікте өлдеген, дәуірлермен құрдаспын данамын мен. Мен жігітпін, айқасқа сынға сықпын, жүрегі бар кеудемде шыңға шықтың. Жанартаудай жойқынмын жұлқынғанда, шарықтасам қырам боп шыңға шықтым. Жұбан Молдағалиевтің «Мен қазақпын» өлеңінің әр жолы бейнелі, мағыналы, терең ойлы болып келеді. Жұбан Молдағалиевтің өмір және шығармашылығымен таныс болғаннан кейін сіздерге бүгінгі тақырып бойынша 2 тапсырма беріледі. Бірінші тапсырмада сіздер Жұбан Молдағалиев жайлы берілген мәліметтер дұрыс не бұрыс екенін анықтауларыңыз қажет. Екінші тапсырма.
Сіздер «Мен қазақпын» поэмасының үзінділерін әдеби терминдермен сәйкестендірулеріңіз керек. Көмек ретінде әдеби терминдердің ережесі мен мысалдарын ұсынатын боламын. Үй жұмысына Жұбамолдағалиевтің «Мен қазақпын», Қырандала поэмаларын оқуға және «Менің елім мәңгілік ел» атты тақырыпта шығарма жазуға беріледі.